23 қазан сәрсенбіге арналған ауа райы болжамы мынадай. Петропавлда синоптиктердің болжамы бойынша жаңбыр жауады, күндіз 3, түнде 1 градус жылы. Көкшетауда да күн жауын шашынды, термометр бағаны күндіз 2, түнде 1 градус жылыны көрсетеді. Қостанайда ауа температурасы күндіз 6, түнде 2 градус нөлден жоғары. Павлодарда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 4 градус жылы, түнде 2 градус суық. Қарағанды күн ашық, сынап бағанасы күндіз 5 градус нөлден жоғары, түнде 4 градус төмен. Жезқазғанда да күн ашық, күндіз 6 градус жылы, түнде 5 градус суық. Өскеменде термометр бағаны күндіз плюс 7, түнде минус 4 градусты көрсетеді. Семейде көшпелі бұлт шығады, күндіз 8 градус жылы, түнде 4 градус суық. Орал, жаңбыр жауы мүмкін, ауа температурасы күндіз 13, түнде 8 градус нөлден жоғары. Атырауда керісінше, күн ашық, күндіз 15, түнде 6 градус жылы. Ақтөбеде де күн ашық, термометр бағаны күндіз 12, түнде 6 градус жылыны көрсетеді. Ақтауда күндіз 18, түнде 9 градус жылы. Таразда сынап бағанасы күндіз плюс 17, түнде плюс 3 градусты көрсетеді. Түркістанда күндіз 17, түнде 2 градус жылы. Қызылордада ауа температурасы күндіз 13, түнде 1 градус нөлден жоғары. Талдықорғанда күндіз 13 градус жылы, түнде 2 градус суық. Шымкент күн ашық, күндіз плюс 17, түнде плюс 5. Алматыда да күн ашық, күндіз 13, түнде 3 градус жылы. Нұрсұлтанда көшпелі бұлт шығады, термометр бағаны күндіз 4 градус жылыны, түнде 2 градус суықты көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.